Bizden Kazak elinin bastı katiliklerinin bir retinde tevhülüstük alğandan keyinge jürgüzülüge tiyişti dekolonizasiya, yani otarsızdanuru, desovetizasiya, yani sovetsizdendiru sıyakta kubulustardın jürmegendigi deredin. Osun sallarından biz äli künge deyin elim mekenderimizdin özümüzge kerekti, layıkti dengeyinde atın özgürte almay kele jatırmız. Osun sallarının desovetizasiya men dekolonizasiyanın bolmauının sallarından biz äli künge deyin кешегі кеңестік кезеңдегі құндылықтарды әлі күнге дейін қолданып келе жатырмыз. Марат Байділдаұлы Тоқашбаев, журналист, қоғам қайраткері, президент және халық порталының бас директоры, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, Қазақстан педагогикалық ғылым академиясының академигі. Дәуір дүрсілі, тәуелсіздік тынысым, жеңіс қайғысы, сөз семсер секілді 20 кітаптың авторы. Адамзат қателігі. Адамзат баласының өте үлкен қателігі бұл экологиялық апатқа жол беруі. Өйткені ақша қуған, қаражат қуған, байлық қуған топтар өз мақсаттарына жету жолында бүкіл жер бетіне, оның табиғатына орасан зор қарақшылық, тозғындық шабуылдар жасап жіберді. Осының салдарынан бүкіл жердің атмосферасы, жердің, судың құрамы, құрылымы мүлде өзгеріп кетті. Тек қана мысалы Қазақстанның жерінде ұшырылған протондардың отын ретінде пайдаланатын гептілдің өзі Қазақ жеріне орасан зор қасірет әкелді. Бұл жеке бір адамға оның тағдырына әсер етіп жатпағаннан кейін біз оны елей бермейміз, бірақ бұл бүкіл мемлекетке, бүкіл біздің жерімізге өте оның табиғатына орасан зор зиян алып келіп отыр. Әлемдегі алпауыт мемлекеттердің өздерінің байлығын, ықпалын артыру үшін жасап отырған табиғатқа қастандықтары бұл іс жүзінде тек табиғатқа емес, адамзатқа жасалып жатқан қастандық. Яғни адамзат баласы былайша айтқанда өзі отырған бұтақты өзі шапқылап отыр. Мысалы, өте көп завод фабрикалардың салынуы, олардан шығатын түтін, олардан шығатын ыс, олардан бөлінетін жылу жер атмосферасында өзіндік парниктік эффект пайда етті. Соның салдарынан жаһандық жылыну бүкіл дүние жүзінде қазір ең алғашқы нөмір бірінші проблемалардың қатарында тұр, экологиялық проблемалардың қатарында. Соның салдарынан ауа райы 1 градусқа жылынса, ол Гренландияның алапат мұздарының, мұздықтарының еруіне әкеп соқтырады. Оның салдарынан жер бетіндегі жаңағы судың, мұхиттың көлемі кенет көтеріліп кетеді. Кей жерлерде керісінше қатты құрғақшылықтар орын алады. Өйткені табиғи тепе-теңдік бұзылған жерде осындай алапаттардың орын алуы бұл табиғи нәрсе іс жүзінде. Бүкіл дүние жүзінде ең қауіпті мемлекеттердің бірі бұл Қытай екен. Өйткені Қытайда бүкіл мемлекеттік экологиялық стандарт әлі күнге дейін қабылданбаған. Басқа әлемнің жетекші мемлекеттеріне, тіпті африкалық мемлекеттерге дейін табиғатты қорғаудың және ондағы салынатын кәсіпорындардың, завод фабрикалардың, өндіріс орындарының бәріне қойылатын экологиялық талаптар бар. Өзінің экологиялық стандарт деген болады. Яғни сол стандарт бұзылатын жағдайда ондай құрылыстар салуға болмайды. Ал Қытайда белгілі бір өндірістік топтардың жаңағы лоббилік әрекеттерінің салдарынан осы күнге дейін Қытайда экологиялық стандарт қабылданбаған. Яғни Қытайдың ешбір кәсіпорны бұл стандартты сақтамайды. Сол сияқты жаңағы бізге көшіріліп әкелінеді, мыс деп жүрген, көшіріліп әкелінген зауыттардың өзінде олар, Қытайлар Қазақстанның экологиялық стандартына пысқырмайды, оған қарамайды. Олар өздерінің істеп үйренген жұмысының бағдарыменен сол бағытын жалғастыра береді. Сондықтан жаңағы Қытай кәсіпорындарының Қазақстанға көшірілуіне өте-өте қатты наразылық білдіріп қарсы шығып жүрген адамдардың бірімін мен.
Onun sebebi osu Kıtay'dağı ekologiyalık standarttın əl günge deyin kabıldanmağı, bolmağı. Yani ekologiyalık standart kabıldanmağı neyip kez gelgen ekologiyalık kılmızka bara veret degen söz. Sonuqtan bükül adamzattık katelik retinde men osu ekologiyalık ustanımların joktuğu jene olardın bar ellerde onun saktalmağı deyip aytar edim. En ülken nömer birinci adamzat üçün kauptu nerse osu ekologiyalık apat boptur. Yetinci adamzat balası üçün öte ülken kauptu men na Albıgıtı kavimdastığı neydi? Lesbiyanlar, biseksualdar, gamoseksualistler, jene transseksualdar degen sözlerden bas harflerinden alınan Albıgıtı degen. Osını dünyajılık kölümde tanu, tipte Hollywood'un filmlerine Oscar'a ısınılatın şıkarmalarının özünde mündet tuttürdü. Altı talaptın biri osunday janağı Albıgıtı kavimdastığının hareketlerinin körünüş beruu, solarının müşelerinin boluu talap etiledi eken. Osunday närselerdin özü bu adamzat balasın azgındıkka urundurat. Er men äyeldin otbasılık karım-katnastarı, nekelik karım-katnastarı ol jasampaz, ol ömürge jaŋa urpaq, jaŋa buun äkeledi. Al endi jaŋağıday bir jınıstılardın nekelerinden onday eşkanday adamzat balasын өркөндөтүүгө, адамзат кавмын ар кара жалгастырууга көмөктөшөтүндө эч кандай натыйжа жок. Бул иш жүзүндө ал адамдардын көбүсү ауруу, дерт бул. Сол адамдар өз ауруу менен аура берсин. Бирок мунун эң коркунучтуу жери, эң сумдук жери бул солордун айналымына жаш урпакты тартуу, жаштарды бузуу. Осу аркылуу жаңагы өсүп келаткан жаштардын үлкөн бир кабаты, үлкөн бир бууну соларга эриктеп, онун өмүрлүк тажрыйбасы жок, ак караны ажырата алмайтын буун ону бир керемет жетиштик деп угат. Ошондойдон барып солардын кармагына илгеди. Сондуктан бул мындай азгындык аракеттерди бүкүл жер бетинде айыптап, буларды заң жүзүндө булардын баарын токтотуу керек. Оларды кадимги кеңеш заманында соттайтын. Осындай катаң тәртиптер кайтадан енгизилүү керек деп эсептейм өз басым. Биздин казак элинин, Казакстан мемлекетинин қателіктері өте көп болды. Солардын ішінде мен өз басым айтар едім. Казакстан тәуелсіздік алғаннан кейін дереу мемлекеттік тілге қатысты заңдарды дереу батыл түрде қолданысқа енгізіп, басқа тілдердің бәрін тоқтатып, әркім өзінің үйінде, өзінің ортасында қай тілде сөйлесе сөйлей берсін. Бірақ мемлекеттік салада мемлекеттік тілге басымдық берілу керек еді. Осы сондай батыл қадамдардың болмауынан мінекей 30 жылға жуық уақыт бойы біздің мемлекеттік тіліміз кейінге ысырылып, өзінің конституциялық орнынан жылжып кетіп отыр. Қазақстандағы мемлекеттік тілдің рөлін дәл қазіргі күні бүтін мемлекеттің, Ресей мемлекетінің тілі, Қазақстанда тұратын орыс диаспорасының тілі ие болып отыр. Бұл заңсыз мүлде. Бұл қателіктердің басы, одан басқа Қазақстан тәуелсіздік алған бойда Қазақстан елінде десоветизация, яғни советсіздендіру, деколонизация сияқты үрдістерді жүзеге асыру керек еді. Бұл дегеніміз не? Яғни Қазақстан үш ғасырға жуық бодан болды. Сол бодандықтың іздерін жоғалту керек еді. Яғни кез келген біздің елімізде мысалы қалалар тұр. Петр Павл дейді, Павлодар дейді. Сол қалалардың атын ана Ермак қаласының атын дереу өзгертіп, Ақсу деп 90 жылдардың басында сондай әрекеттер жасалды ғой. Сол кезде дереу оны өзгертіп жіберу керек еді. Оны орыстар не дейді екен, оған қалай қарайды екен деп жалтақтауға болмайтын кезең еді. Ол кезде Қазақстан өзінің тәуелсіздігін алып жатқан
Kazakistan'a ne istese de jarasatın. Al endi keyingi kezde Kazakistan öz erikmenin barıp Eurasiyalık odak kuramız dep özü sonun kuramına girip özünün basın özü noktağa aparıp kiygizip koyduk Kazakistan'ın. Mine Kazakistan'ın lükön bir kateliklerinin biri Eurasiyalık odak, ekonomikalık odak sıyakta Resey'den kurgan tuzağına özümüz barıp kırıp sonun şınjırların kılgındırıp özümüz tartıp özümüzde özümüz sonday kısıltayan sonday bir öte kürdeli jaktayga duşar etip oturmuz. Kürdeli jaktayga duşar etip oturmuz. Kenges imperiyası tarağan kezde Kazakistan'da yadrolu karulardın ülken koru kaldı. Bugün sanı boyunca bugün dünya yüzünde Kazakistan yadrolu karuları men raketaları jağınan 4-cü orun alatın. Sonu biz öz erkimiz bilen Resiyge birdik öz erkimiz bilen. Bunu bilmeu kerek edi. Eğer de Kazakistan'ın kolunda yadrolu karu bolganda kazir biz Resiyginin bizge şekesine karap söylesötün jağdayın tuğuzbasaydık. Biz özümüz Ortalık Aziya aumağında şın bende mıktı karulu yadrolu karu bar damgan memleketi retinde biz özümüzdün ıqbalımızdı jürgüzetin edik. Mineki biz osunday ıqbaldardan ayrılık baldık. Sonmen birge bizdin mına şıgısta körşümüz Kıtay elinin de bizge baylanıstı türlü arandatuları resmi türde bolmasa da kebir ağımdarının, kebir toptarının, kebir adamdarının Kazakistan'a Allah gözben karayetin jaqdaylarını toğız basedik. Ötkeni bizdin kolumuzda yadrolu karu bolatın edik. Onu oy bizde iger almaytın edik. Oğan kizmet körsetetin bizde mamandar joq edi degen vajdir aytıldı. Adamın jasağanın adam jasaydı. Orısının aqılı jetken jerge Kazak'tın da aqılı jetedi. Oğan bir jarty jıl, bir jılda onu Amerika Kurama Ştatlarına bolsun, başka da yadroluk memleketlerge issaparga jiberip, solardan jaña mamandarımızdı oqıtıp, üyretip, biz əldeqayda olardı jetildirip, öte mıktı küçte Ortalık Aziyadagı memleketke aynalıp keteredik. Bizdin jibergen tağı bir kateligimiz olsun. Kazakistan'ın jibergen kateliklerinin katarında men 90-cı yıllardın başında bükül dünyajılık savda uyumunun talabı boyunca biyliktin Kazakistan'da aul şarbaşlığın talkandavını aytar edim. Köllü kalkoz salkozlarının bärin taratu, jekeşilendiru onun barlığın. Bu öte sorakı, öte bir saldarı naşar kubuls boldu, ülken katerik boldu. Sol kezde əngime kalkoz salkozlarının menşigin onun müşellerine taratıp beru degen bir jalgan uram boldu. Onu kooperativtik menşigine aylandıru kerek edi. Kalkoz bolsun, salkoz bolsun, ol kooperativtik kurulumga aynalatın bolsa, sonun müşeleri, solardın payı, solardın ülesleri bär sakталатын edi. Sol arkılı Kazakistan'dagı aul şarbaşlığının küyrüğünün aldın alatın edik. Bırak ökünüşke oray türlü jelevler menen jekeşelendiru sultawı menen solardın bäri taratıldı da Kazakistan bükül älemdegi aul şarbaşlık önümdörün öndürü boyunca alatın özünün kerime jaksı orundarından ayrılıp kaldı. Kazir bizde tipti kuş etin karapayım gana nerse sonu öndürüdün 30%'ın gana Kazakistan özü kamtamasız ete alat. Kalgandarının bärin çetelden ekelemiz. Et öndürüsünün köp bölügünü kazir biz Avstraliyadan taşıyımız etti. Galandiyadan taşıyımız. Kazakistan'ın mal şarbaşlığın damıtuğu arkılı osu salantıda biz ülken dengeyinde saktap kala alar edik. Men ötken jıldın sonunda bir zerttöö jasap gördüm. Kazakistan'dagı mal basının sanı jönünde. 1990 yılı endi äli Kazakistan tävelistigin alıp ülgörmögön, Kenges odagı äli ıdırap bolmagan bir aralıktagı kezeng 1990 yıl. 1990 yılı Kazakistan'da 36 milyon koy bolsa, kazir Kazakistan'da nebari 18 milyon gana koy bar. Sıyır gana kişkene soğuk yıllarda bas kötörüp beri jatır. Jılkının bası 2 esе кеміп кеткен, сол көзбенен салыстырганда.
Koz, Soşka, tağı başkalarının da sanı kürt kemip ketken 1990 yılının salıstırganda. Sonunda biz algı belendi tabısqa jettik, köldü bu oldu deyip kevde soğukkanımız ben, iş yüzünde bizden kemistiklerimizden bärlığı halkın dastarkanından mına dükündürden közge urup tur. Yani bizden sol kezdegi jibirgen kateliklerimizde oranın bizde el ögünge deyin toltara almay kele jatırmız. Toltara almay kele jatırmız. Bu kateliklerden bası 1995 yıldan bastaladı. 1993 yılı 28-ci hangtarda Kazakistan'ın alğaş, tunguş təvelisiz yerdin konstitusiyası kabuldangan. Sol 2-3 yıl ötbeyak 1995 yılı ol alınıp tastalıp sonu jana konstitusiya kabuldandı. O, sol gezdegi 16 milyon halıktın sol oligarhtardın ıqbalına tüşük bitken qoğamğa aynalımına osu ata zanımız sebepçi boldı. Jene sol 1995 yılı kabuldangan ata zanımız bugünkü künge deyin özü barlığı 98 baptan turadı. 98 baptan turatın ata zanımızga 92 tüzetü men özgörüştür engizildi. Onun eş kaysısı halktın demokratiyalık hukukun halktın ekonomikalık akbalın kötülüğü baylansıdı emes. Bu yerimizdegi ulttuk ideologiyanı kurttu. Ең үлкен қателік ұлттық идеологиямызды құртты. Ұлттық мемлекетігіміздің дамуы тежелді. Қазақстанда ұлттық мемлекет жоқ қазір. Қазақстанда іс жүзінде азаматтық мемлекет. Дәл қазір Қазақстанда қалыптасып отырған жағдай. Сондай мына қазақ тілді тек көз алдау, көз бояу. Кез келген әкімшіліктің, кез келген министрліктің сайтына кіріңіз. Бірінші қазақ тіліндегі сайт ашылмайды. Ол орыс тілінде ашылады, орыс тілінде берілген ақпараттарды қазақ тілінен іздесеңіз таппайсыз. Міне осындай көз бояушылық қоғамға душар болып отырмыз. Осының да себебі осы қазақ халқының, қазақ қоғамының сенгіштігінің салдары. Мына соңғы 30 жылда Қазақтың зиялы қауымы өзінің қоғамдағы жетекшілік рөлінен айырылып қалды. Мына халыққа рух беретін, алға жетелейтін керемет әдеби туындылар жарық көрген жоқ. Көбінесе публицистикалық жанрдағы жүретін журналистер қауымы осы мәселеге көп атсалысады. Сонда өздерінің ой-пікірлерін ортаға салып жатады. Мына зиялы қауым халыққа дұрыс бағыт-бағдар сілтеп отыру керек еді. Бірақ өкінішке орай біреу баласы мемлекеттік қызметте, біреуге жаңағы мемлекет тарапынан грант берілген, біреуге бір сыйлық берілген, немесе сыйлық алайын деп жүр. Біреу бір қызметтің жетегінде жүр. Осындай нәрселерден жаңағы зиялы қауым еліміздегі күрделі оқиғалардан үнемі тыс қалып келе жатыр. Міне қазақ халқының біздің төңірегіміздің біздің айналамыздың үлкен қателігі оның бейжайлығы, қоғамдағы құбылыстарға немқұрайдылығы, олардың шындығы айтатын ақиқаты тек ас үйден ғана аспай жүр. Сонда ғана күңкілдеп айтады, бір таныс-тұныстар жинала қалған кезде сондай сынайды, ал бірақ биліктің алдында құйрықтарын бұлғаңдатып солардың сөзін сөйлеп, солардың сойын соғып өтеді. Қазақстан қоғамы бүгінде шаршады. Өйткені өте көп уәделер берген, небір керемет экономикалық жетістіктерді уәде еткен, әлеуметтік демократиялық жетістіктерді уәде еткен билік оларды орындай алмады. Сондықтан қазақ қоғамы қазір өзі енесінен айрылған жетім қозы сияқты болып тұр. Мен ойлаймын, бұл ұлттық мінезден туындап отқан қателіктер. Яғни жуастық, көмпістік, сонан кейін кеше кеңестік заманнан қалған әлгі басшыларға бағынып үйренген біздің мінезіміз. Кеңестік заманда бригадирге бағынып үйренген халық міне әлі күнге дейін сондай құлдық санадан шыға алмай келе жатыр. Біздегі үлкен құлдық сана бұл орыс құлдық.
орысқа табынушылық. Ресейдің әлемдегі үлкен державалардың бірі екені рас, бірақ соған соншама бас ұрудың, солардың тілін өзіміздің ана тілімізді меңгерудің түкке де қажет жоқ. Бізге тіл білген жақсы, бірақ отбасында өзіміздің айналамызда сол бойымызға сіңіп кеткен орыс құлдық пенен орыс тілін пайдалануымыздың өзі бұл өте үлкен ағаттық, үлкен қателік, үлкен кемістік, бұл масқара, бұл қазақ халқының бойына үлкен таңба деуге болады. Бірақ Құдайға шүкір, әйтеуір қазақ мектептерінде, мына Алматының төңірегіндегі негізінен қазақтар тұратын ықшам аудандардағы мектептерде мені қуанатыным орысша білмейтін жастар өсіп келеді екен. Мен соларға үлкен үміт артамын. Яғни бәрін Кремльдің призмасымен қарайтын емес, өзіміздің қазақи көзқарасымызбен бағалайтын, қарайтын ұрпақ өсіп келе жатыр деп ойлаймын. Мен соларға сенемін. Біздің жіберген қателіктерімізді, біздің қазақ халқының, қазақ зиялыларының жіберген қателіктерін олар қайталамайды деп сенемін. Менің үлкен екі қателігім болды. Бірінші, 1985 жылы коммунистік партияның қатарына өткенім. Және мен кәдімгідей 40-қа жақындап қалған кезде өтіппін коммунистік партияға. Алайда бір 5 жылда ғана мүшесі болып, коммунистік партия қазақ тілінің мемлекеттік тіл болуына қарсы болып, соның Антонов дейтін тең төрағаларының біреуі үзілді кесілді қарсылық акциясын жасаған кездерінде мен осыған наразы болып өзім ерікті түрде ол кезде парламенттің халық кеңесі газетінде жұмыс істейтін соған арнайы мақала жазып соны мен партия қатарынан шығып кеттім. Сол қателігімді түзедім деп ойлаймын. Өйткені енді кеңестік кезеңде білесіз адамның қызметтік өсуі әсіресе журналистердің қызметтік өсуі оның партия мүшесі болуына тікелей байланысты болатын. Мен 69 жылы Алматы облыстық Жетісу газетіне жұмысқа кірдім 20 жасымда. Содан бері қарай мен 51 жыл журналистикада қызмет етіп келе жатырмын. Соның ішінде 26 жыл топ менеджер, яғни түрлі басылымдардың бірінші басшысы болып істеп келіппін. Сол кезде жаңағы менің қызметтік өсуімнің бәрі мен партиядан шыққаннан кейін болыпты. Менің көңіліме бір қуаныш ұялататын нәрсе сол. Менің өзім жеке екінші бір қателігім, мен дінге, исламға кеш келгендігім деп ойлаймын. Мен одан да ертерек, бәлкім 15-16 жасымнан, 20 жасымнан осы дінге мойын бұрғаным дұрыс болатын еді деп ойлаймын. Өйткені дін, өйткені ислам, бұл тек әлгі қазіргілер айтатындай бір басқа діндермен қатар дін емес, ол басқа діндердің ішінде сол қатардағы ең алдыңғысы. Және ислам дегеніміз бұл көркем мінез. Ислам неге тәрбиелейді, неге үндейді? Тек қана көркем мінезге, жақсы мінез құлыққа тәрбиелейді. Сондықтан исламның атына неше түрлі қазір сөздер айтылып жатады. Әлеуметтік желілерде көбінесе тәңіршіл дегендер көбейіп кетті. Мысалы, тәңіршілдер дегеніміз бұл адамзат баласының өзінің Алласын іздеу жолындағы балаң нанымдарының кезі. Бұл тәңіршілдік біз үшін өтіп кеткен. Бұдан 1500 жыл бұрын өтіп кеткенбіз біз одан. Енді қайтадан біз ол кезеңге келмейміз. Тәңіршілдік деген бұл Ресей империясының қазақ таласындағы жүргізген саясатының бірі. Өйткені Успенскийдің жазғаны бар Ресейдің сыртқы істер министріне. Мына қазақтардың арасында сен ислам, сенің ата дінің ислам емес, сенің дінің тәңіршілдік деп осын тарата беру керек. Осы тәңіршілдікті таратсақ, бұлардың бәрін христианға айландыру оңай болады деген саясат ұстанған. Міне қазіргі тәңіршілдіктерде сол дирменнің суына өздерінің суын қосып жатыр. Сондықтан мен өз басым ойлаймын, сол осы дінге ертерек келуім керек еді, исламға ертерек қызмет етуім керек еді деп ойлаймын. Мен енді өте ондай діни білімдері бар, сол жолдағы жүрген діндер адам емесін. Мен өзім қарапайым журналистпін, жазушы, публицистпін. Бірақ бір жаратушы күштің барын, және ол күштің Алла екендігін білемін.
Kudaysız, Kuraysınbayt degende болуп жаткан кубулуштардын өзгөчтөрүнүн баарын түбү сол бир жаратуучу жемизге барып тиреледи. Алге Кудайга сенген кустай ушады, адамга сенген муртай ушат дегенди биз осунун мисалдарын өмүрдөн жий кездештиребиз.